Психологиясы кедей адамдар көбіне тек қана өзіне ұнайтын затты жасағысы келеді. Ал Роберт Кийосакидің айтуынша, кейде саған ұнамайтын дүниені де жасау керек. Мысал келтіріп өтейін. «Богатый папа және бедный папа» атты кітапта ол кісі былай дейді: мен кітап жазғанды мүлде жақсы көрмеймін дейді, бірақ осы күнге дейін менің бір талай кітабым дүниеге шықты. Яғни менің басты мақсатым осы болды. Яғни қызығушылығым емес, менің басты мақсатым кітап жазу болды дейді Роберт Кийосаки. Сондықтан бүгінгі жасөспірім мен жастардың басты проблемасы олар мақсатқа жету барысында кездесетін қиыншылықтарды жеңе алмайды, жарты жолда тоқтап қалады. Сол себептен кедей болып қалады. Армысыздар достар, YouTube каналыма қош келіпсіздер. Сіздермен әдеттегенше Адияр Албай, сіздерді қайта көріп тұрғаныма өте қатты қуаныштымын. Бүгін сіздерге жалпы бай және кедей адамның психологиясы туралы тамаша әңгіме қозғайтын боламыз. Кеттік. Әлемдегі миллиардер кісінің сөзін жалғастыратын болсақ, яғни Роберт Кийосакидің, ол кісі айтады: мен өмірде жалпы кітаптан басқа өзіме ұнамайтын өте көп затты жасайтынмын. Бірақ соны жасау арқылы мен өзіме білім жинап, әрі қарай үлкен табысқа, үлкен нәтижеге шықтым дейді. Яғни кедей және бай адамның психологиясы ол еріншектікте болуы мүмкін. Сондықтан да оның бәрін ысырып қойып, мақсатты қойып, сол мақсатқа жеткізетін жолдардың, қиыншылықтардың бәрінен өту керек дейді Роберт Кийосаки. Сонымен қатар кедей адамдар емес, психологиясы кедей адамдар, яғни олардың жағдайы қазір орташа жақсы болуы мүмкін. Дегенмен олар үлкен, жақсы, одан да биік шыңдарға шыға алмай бір нүктеде тоқтап қалған адамдардың қатарында болуы мүмкін. Яғни психологиясы кедей адамдардың тағы бір проблемасы ол қорқыныш. Біздің бойымыздағы үнемі бір қорқыныштар. Яғни біз қателесуден қорқамыз. Біз жаңа бір нәрсені бастаудан қорқамыз. Біз тұрақты өмір сүруді қалаймыз, я. Сол себептен де жаңа нәрселерді жасамаған кезде, қателеспеген кезде, бір нәрсені істеп көрмеген кезде адам бір сатыда қалып қалады. Әрине, бұл жерде екінші жағы болуы мүмкін. Кейбір адамдар бай болуға мақсат қоймайды. Олардың үйі болса, көлігі болса, тамақ жайы болса, олар сонда да бақытты, я. Бұл жерде әркімнің өзінің таңдауы. Егер де мен шынымен бай, қуатты болғым келеді, үлкен дәрежеге жеткім келеді, ел аузында болғым келеді деген адам болсаңыз, әрине, онда ол да дұрыс. Және екінші позициядағы адамдарды да дұрыс емес деп айтуға болмайды, я. Сол себептен де бұл жерде екінші мәселе ол қорқыныштармен жұмыс жасау. Үнемі барлық жерде ақшаны үнемдеп, акция мен скидкаларды іздейтін, немесе өзіне арзан киім алып, бірінші орынға балаларын қоятын, яғни өзінің сүйіктісін мүлде ойламайтын әйелдер қатары, немесе адамдар қатарында психологиясы кедей адамдардың қатарына жатқызуға болады. Неге? Өйткені біз неғұрлым арзан зат іздеген сайын біз өзімізді бағаламаймыз деген сөз. Яғни біз қандай ақпарат жібереміз? Мен оған лайықты емес, маған осы да болады. Сол себептен де көп адамдар сол кедей психологиясымен ортатап адамдардың қатарында, немесе мүлде кедей адамдардың қатарында өмір сүреді. Тағы бір өте маңызды нәрсе ол уақытты дұрыс үнемдемеу. Көп адамдарда нақты мақсат пен жоспар болмағаннан кейін, күнделікті өзінің жоспарларын жазмағаннан кейін, тайм менеджменттің ретін келтірмегеннен кейін, олар жалпы энергиясының қайда кетіп қалғаны, бүгін не істеп, не қойғанын білмей жатады. Ал ақша ол ең әуелі энергия. Яғни сіз мақсатты қойдыңыз ба, таңертең тұра сала басты мақсатқа қадам жасау керек. Одан кейін барып, уже екінші пландағы, үшінші пландағы нәрселерді прям тізіп жазу керек. Міне осындай кезде адам өзінің діттегеніне міндетті түрде жетеді. Ал мақсатына жеткен адам ол міндетті түрде бонус ретінде үлкен ақша алады. Енді бай адамдардың психологиясын айтсақ, олардың басты артықшылығы
олар көбінесе өткенді көп ойламайды. Мен анадан мынаны жасап қойып едім, энергиясын кетірмейді да, қателесіп едім, қап соны істемеу керек еді деген сияқты. Я істелген нәрсе істелді, сіз бәрібір оны өзгерте алмайсыз. Бұл жердегі байлардың басты психологиясы, олар сол жерден алған білімге алғыс айтады. Я Алла тағала, осы жерде қателескенім үшін рахмет, себебі мен үлкен білім алдым. Енді сол білім арқылы мен әрі қарай жылжуға дайынмын деген сияқты, я. Және олар осы сәтте сол бүгінгі күннің басты мақсатымен өмір сүреді. Бай адамдар еш уақытта ақшаны бірінші орынға қоймайды. Яғни ақшаны бірінші орынға қойсаң кедей боласың деген менде видео бар, соны қарауға кеңес берем, описанияда ссылкасын тастап кетемін. Яғни неге олай? Мысалға, ақшаны бірінші орынға қойған кезде сіз не істейсіз? Сіз білімге жұмыс жасамайсыз. Сіз тек қана бүгінгі күнгі жұмысын жасап болсам болды деп ойлайсыз. Ал егер сіз алдағы жоспарларыңыздың бәрін, мысалға, мен болашақта мықты психолог болғым келеді, я. Мықты психолог болу үшін, яғни мен мықты мамандардың арасында жұмыс жасауым керек. Тіпті тегін жұмыс жасасам да, бірақ мен сол жерден алған білімімді кейін қалған жылдары қолдана аламын, я, біреуге көмектесе аламын. Дәл сол сияқты. Сосын айтатын тағы бір өте маңызды нәрсе, бай адамдар денсаулығына өте қатты мән береді. Ішіп жатқан тамағына, яғни пайдалы тамаққа көбінесе акцент қояды. Мысалға, даже элементарно бұрын, мысалға, мен дүкенге барған кезде сары май таңдаған кезде қатты мән бермейтінмін, бірақ сары май бұл біздің белокқа қатты әсер етеді екен, я. Ал белок ол біздің фундамент, яғни адамның жалпы бүткіл денсаулығына, бүкіл организмге жауап береді. Сондықтан да дүкенге барған кезде мен ең әуелі барып, мысалға, фанта, кола, печенье емес, тәтті кәмпит емес, ең әуелі май, жұмыртқа, тауықтың қолдан жасалған жақсысын таңдауға тырысамын. Яғни сары май алсам, жақсысы қымбаттауын аламын. Яғни егер сізде мысалға выбор болса, егер сіз көбінесе кәмпит пен печеньені көп алсаңыз, соларды жартыға азайтыңыз, лучше майды қымбаттырақ алыңыз. Себебі көбісі майды 75%-пен алып жатады. Әсіресе орташа тапып тұратын адамдардың үйіне байқаймын да. Сол себептен де осындай нәрселерге қатты мән беріңіз. Яғни су көп ішу, я, организмді тазалау, детокс жасау, осындай сияқты, мысалы, шөп шалаң нәрселерді көбірек жеу, жүгіру, спортпен айналысу бай адамдардың күнделікті өмірінде кәдімгідей бар нәрселер. Ал кедей адамдардың көбінесе өмірі сол фастфудпен, тәттімен, торт печеньелармен өтеді. Я, оны жеме деп айтпаймын, өзіміз де жейміз. Дегенмен де айына 1-2 рет, я, немесе анда-санда 1 рет, бірақ көбінесе пайдалы тағамға бет бұрсаңыздар, онда міндетті түрде денсаулығыңыз мықты болған сайын энергияңыз көп болады. Ал энергия ол ақша деп айттық. Және соңында айтарым, кедей мен бай психологиясы бар адамдардың айырмашылығы, бай адамдар үнемі білім іздейді. Яғни кедей адам көбінесе уақытын сериал қарауға, біреуді өсектеуге кетірсе, екінші адам білім іздеуге, оқуға, кітап оқуға, практикалық тұрғыда білім алуға әрекет жасайды. Жалпы бүгін біраз пайдалы ақпараттар айтылды деген үміттемін. Егер сіздерге канал ұнаса, немесе бүгінгі тақырып жалпы ұнаса, лайк басып, өз ойларыңызды жазып кетсеңіздер болады. Ал егер сізде сұрақтар болса, онда міндетті түрде комментарийға жазыңыздар, мен жауап беремін. Ал мен келесі көріскенше күн жақсы деймін. Және соңында айтарым, онлайн консультацияға келіңіздер. Егер де ақша блоктармен жұмыс жасағыларыңыз келсе, өзіңіздің өмірде тапқыңыз келсе, бала психологиясына қатысты сұрақтар болса, келіңіздер, міндетті түрде консультациямен көмектесетін боламын. Номер описанияда. Сау болыңыздар.